Модернизацияланбай мәселе шешілмейді. Елдегі электр станцияларында апаттар жиілет. Проблема президент араласуымен талқыланды. 2035 жылы Қазақстанда электр қуаты қажеттілігі 17,5 гигаватта жетуі тиіс. Билік жаңа қуат көздерін іске қосуды межелеп отыр. Әрі бұрынғы нысандарды жаңарту жетілдіру жоспарда. Өйткені тозған станциялар мен желілер бар салдарынан энергияның 11% жолда жоғалады. Қасым-Жомарт Тоқаев сондай-ақ заңсыз майнингпен күресуді тапсырды. Бүгінде республика бойынша 55 майнингтік компания жұмысын тоқтатты. Кеңесте тариф саясатын ретке келтіру жолдары да кеңінен қаралды. Такой масштабный проект, как АЭС. Атом электр станциясында ауқымды жоба сала дамуына серпін беруі тиіс. Қазақстанда өзінің бәсекеге қабілеттілігін арттырады. Ресейде 11, Қытайда 18-і бар. Біз әлі талқылап жатқанда өзгелер жасап тастаған. 42-ке дейін АЭС құрылысы қатысында нақты шешім қабылдауға жетті.